Алла тағала Құран кәрімде былай дейді: ол Алла ойланып ғибрат алуды яки шүкіршілік етуді қалайтын әрбір жан үшін түн мен күндізді бір-бірінің ізін алмасып тұратын етіп қойды деген. Адам баласының бұл дүниедегі ең қымбат байлықтарының бірі уақыт. Ардақты пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, адамдардың көбі қадір қасиетін біле бермейтін екі нығмет бар: ол денсаулық және бос уақыт деп айтқан. Имам Бухари. Халифа Омар ибн Абдул-Азиз, Алла оған разы болсын, күн мен түн әрдайым сендер үшін қызмет етеді. Ендеше сендер де сол уақыттарыңды Аллаға қызмет етуге арнаңдар деген екен. Шәкәрім Құдайбердіұлы бабамыз: өмірдің басы бала, ортасы адам. Қартайып шал болған соң кетті шамаң. Мақтап жүрген өмірің осы болса, үш-ақ ауыз өлеңмен болды тамам деп жырлауы да бекер емес. Ихсан рухани тәрбие негізі кітабынан.